Бүгін оңтүстік Қазақстан облысы Түлкібас ауданындағы туберкулезге шалдыққан жандарды емдейтін шипажайда науқастар етсіз тамақ ішетін болды. Себебі емдеу мекемесінің қызметкерлері мердігер Ханасыл серіктестігі жеткізетін етті қабылдамай қойды. Айтуларынша, жеке кәсіпкер 4 күннен бері ет әкелмей қойған, ал бүгін жеткізілген ет арық әрі тұрып қалған. Салдарынан екі жақтан шу шықты. Тараптардың пікірін тілшіміз Айнұр Ақбаева тыңдап қайтты. Бүгін Түлкібастағы сүйек туберкулезіне шалдыққан жандарды емдеу шипажайында таң азанмен айқай шу. Мекемені етпен қамтамасыз етуші кәсіпкер тауарды 4 күн кешіктіріп әкелген. Онда да сиыр еті барлық талапқа сай келмеді. Сондықтан мекеме қызметкерлері бұл етті қабылдаудан бас тартты. Ет тұрып қалған ет, ескі ет, ет шаң тозаң. Ет ветеринар дәрігердің рұқсатнамасы жоқ, мөрі басылмаған етке, ет сарғайып кеткен. Еттің мерзімінен кеш жеткізілуіне орай бүгін осындағы емделушілер сиыр етінің орнына тауық етін жеуге тура келді. Осындағы мамандардың сөзінше мұндай жағдай жиі қайталанады. Етпен қамтамасыз етуші жеке кәсіпкер өз жұмысына салғырттық танытып, тауарды қалай болса солай жеткізетін көрінеді. Тіпті ет тасымалдайтын техниканың өзі талапқа сай келмейді. Ашық-шашық мұздатқышы жоқ. Іші лас. Это құстың, малдың қоқыстары, жаңағы малақтары бар дегенде, бұрынғы ет қалдықтары да қалып қойылған. Ешқандай дезрастормен, мойшрастормен жуылмағаны көрініп тұр. Айта өтейік, Ханасыл серіктестігі мен емдеу мекемесі арасындағы келісімшарт жылдың басында түзілген. Содан бері осындай жағдай бірнеше рет қайталанған. Алайда жеке кәсіпкер өзін ақтап әлек. Бұлар ешқандай мамандар емес мысалы. Бұл тек қана сіз ғана шешеді. Мысалы да, ветврач. Ветврачтан бізден өтті ма? Түнде біз түнде сойғанбыз. Әкеше мен машинам бұзылып қалды. Таңертең жеткізілген сиыр еті қазір шипажайдың ауласында тұр. Мекеме басшысы оны зертханалық тексеруден өткізбекші. Егер күдік рас болса, құжаттарды құзырлы органдарға жолдамақ. Айнұр Ақбаева, Нұрлан Нұрбек, Қазақстан ұлттық арнасы, оңтүстік Қазақстан облысынан.